Бірінші мен 10-шы сынып аралығындағы оқушыларға соңғы қоңырау онлайн өтеді. Бұл туралы конференциядан кейін қалалық білім басқармасының басшысы Ләззат Жылқыбаева өткізген брифинг барысында мәлім болды. Онда ол түлектердің санитарлық талаптары мен қауіпсіздік нормаларын сақтау туралы баяндады. Атап айтқанда, мектеп бітірушілер үшін соңғы қоңырау мектеп аумағында ашық аспан астында өтуі керек және оған қатысатын түлектердің мектеп формасын киюі және басқа да мәселелер ерекше бақылауға алынады деді. Басқарма басшысы мектеппен қоштасу кешін өткізудегі шектеулер жайында сөз етті. Жиындарға аниматорларды, мерекелік агенттіліктерді, жекеменшік студияларды қатыстыруға тыйым салынады. Мектеп бітіру шарасын асыра тойлауға, мерекелік дастархандар ұйымдастыруға тыйым салынады. Қала бойынша жалға алынған көліктерменен экскурсияларға шығуға тыйым салынады. Осыған қоса, мектеп шараларын ұйымдастыру барысында қосымша қаражат жинауға қатаң тыйым салынады. Айта кету керек, биылғы оқу жылында Алматыда 9299 түлек мектеп бітіреді. Олардың 545-і алтын белгі үміткері. Сондай-ақ брифинг барысында жаңа оқу жылында мектептердегі орындар тапшылығы 80%-ға қысқартылғандығы айтылды. Яғни алдағы уақытта 16 білім ошағы мен 23 мектепке жапсарлас салынған ғимарат қолданысқа берілмек. Олардың жалпы орны 47463. Сонымен бірге биыл жаз мезгілінде 6 мектепте күрделі жөндеу жұмыстары басталып, сейсмологиялық күшейту жүргізілмек. Бүгінгі таңда Алматы қаласындағы мектептерде оқушы орнының тапшылығы шамаменен 30 мың орынды құрауда. Жыл сайынғы өсіп отырған контингентті ескеретін болсақ, келесі жылы оқушы орны бұдан әрі өсуі мүмкін. Осы орайда Алматы қаласының әкімдігі тарапынан білім беру ұйымдарын қарқынды салу бағдарламасы әзірленген.